Шахмат тақтасының королі атанып кеткен Дәрмен Сәдуақасы бүгін ешкімге дес бермейтін 20 ойыншымен жалғыз өзі бір уақытта шахмат ойнап шықты. Олардың арасында аты аңызға айналған Анатолий Карповты жеңген қазақстандық шахматшы да бар. Турнир дәл қазір Астанада өтіп жатқан ерлер мен әйелдер арасындағы командалық әлем чемпионаты аясында ұйымдастырылды. Дәрмен Сәдуақасовтың өзі шахматпен белсенді ойнауын баяғыда тоқтатқан, бірақ әйгілі гроссмейстер осылайша ойыншылармен жиі кездесіп тұрады. Бір мезгілде ойнайтын шахмат сеанстарында жеңілген кездері де болған, өйткені мұндай форматта ойлануға уақыт аз. Жастар арасында әлем чемпионы болған Дәрмен енді қазақстандық шахматшылардың есімін әлемге әйгілі етуді армандап жүр. Кейілдерді шахмат мектептерді міндетті оқытылады. Соны Қазақстанға да енгізуді ойлап отырмыз. Бір ғана Астананың өзінде бүгінде 800-ге жуық оқушы кәсіби айналысып жүр. Қаншама есімдерді әлем танып қалды. Қазіргі командалық әлем чемпионатының Қазақстанда өтіп жатқаны жақсылықтың белгісі.